Қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге миксердің көмегінсіз пісірілетін шоколадты бисквиттің рецебімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге 250 грамм ұн, 3 жұмыртқа, 110 грамм сұйық май, 1 шай қасық нан қопсытқыш, жарты шай қасық тұз, 1 шай қасық сода, 200 грамм қант, 60 грамм какао порошок қажет болады. Ұнымызға нан қопсытқышты қосамыз, тұзды қосамыз, соданы қосамыз, қантымызды қосып араластырып, үш жұмыртқамызды қосамыз. Араластырып, венчиктің көмегімен араластырамыз, қыздар. Содан кейін сұйық майымызды қосып, барлығы масса біріккенше араластырамыз. Массамыз осындай біркелкі болып үйлеседі. Енді қыздар, какаомызға 200 мл ыстық қайнаған суымызды құямыз. Какаомызды жақсылап араластырамыз. Біркелкі масса болғанша араластырамыз. Какаомыз осындай болады, соны мына массамызға қосамыз, дайындаған қыздар. Барлығын қосып, содан кейін жақсылап араластырамыз. Лопаткамен де араластырсаңыз болады ақырындап. Бұл өйткені масса қою ғой, сондықтан миксерсіз болады. Міне осылай араластырасыздар, біркелкі. Барлығы жаңағы қоңыр түске ену керек. Какаомыз жақсы араластырасыздар. Дайын болған формаға осы массамызды құямыз. Міне, құясыздар. Менікі диаметрі 22, осы рецепт 22 диаметрге арналған. Кішкене өстіп шайқап жіберіңіздер, сонда біркелкі болып түседі. Бетін фольгамен жабасыздар, шанышқымен тесесіздер бетін, содан кейін. «180 градуста духовкада 20 минут пісіреміз фольгамен. 20 минуттан кейін фольганы алып тастаймыз. 25 минут тағы да жалғастырып пісіріп аламыз бисквитті. Шпажканың көмегімен піскен-піспеген тексересіздер. Бисквиттің піскі уақыты 45 минут.